Ассаламу алейкум, достар. Сіздер мен, мен Биг Хьюбер арнасына қош келдіңіздер. Және достар, бүгін бізде таңғы жек керемет влог болайын деп тұр. Бірақ та біздің влогымызды бастамай тұрып, сіздерге достар, шын жүректен, таза көңілден өз алғысымды білдірейін деп отырмын. Осылай видеомызға қалдырмай көріп, әрбір видеоның астына лайктарынды батырлатып, комментарияларын шытырлатып, дейді ғой, астына жақсы сондай сәттілік тілеп, бізбен бірге болып, қолдау білдіріп, демеу білдіріп жүргендеріңе көп рахмет айтамын. Дәл қазір осы видеоны көріп отырған адамға, осы экранның ар жағында отырған саған, бро, саған шексіз алғысымды білдіремін. Кьюбро атынан және өзімнің атымнан рахмет саған. Спасибо. Бүгін бізде өте қызықты влог болады. Неге? Өткені влог, біздің бүгінгі влогта өте керемет нәрселер айтылатын, көрсетілетін болады. Және де соңында сіздерге тосын сый күтіп тұр. Бірақ та оны бастамай тұрып сіздерді, достар, бүгін 30-шы тамыз, шілде тамыз, тамыз күні, сондықтан барлықтарыңызды біздің ата заңы дейді ғой, конституциямыздың, Қазақстан Республикасының конституция күнімен құттықтаймын, достар. Енді қазір бір минут уақыттарыңызды бөліңіздер, әнұранды қойып, әнұранды бірге айтып жүрейік. Дима, ойнау айтамын, достар. Әнұранды мектепте, линейкада айтып шаршаған шығарсыздар, сондықтан. Жай ғана құттықтаймын. Кеттік ары қарай. Бүгінгі влогта, достар, біріншіден, білесіздер, жақында біз 100 000 подписчикке толдық. Жақында дегенде, достар, где-то 3 ай уже өтіп кетті. Маусым айында біз 100 000 подписчикке ие болды. Біздің арнамыз, Кьюбро арнасы, өте қуандық, достар, өте қуандық. Және де сол 100 000-ға арнап тректі шығарған болатынбыз. Және де осылай күміс кнопка алдық, достар. Күміс кнопканы енді білмеймін, где-то 1 ай бұрын, келген болатын бізге, бірақ та мен оны әлі ашқан жоқпын, достар. О, керемет сондай идеямен, бөлек видеомен шығарам деп ойладым, бірақ та оның бәрі созылып кетті, уақыт семей кетті, сондықтан осы видеода ашып сіздерге көрсететін боламыз. Ол біріншіден, достар, күміс кнопканы распаковка жасап, сізге шолу білдіреміз, достар. Екіншіден, бұл видеода біздер, иә, достар, Кьюбро арнасы және өзім туралы бар шындықтарды айтатын боламын. Және де, достар, бұдан бұрын айтқан болатынмын, 100 000 подписчикке толған кезде өз шын атымды айтамын деп. Үшіншіден, достар, сіздерге тосын сый. Видеоның үшінші бөлімінде біз сіздерге 5000 теңге табыс ететін боламыз. Үш орынға бөліп беретін шығармыз деп ойлаймын, сондықтан видеоны қалдырмай соңына дейін көріп, сол 5000 теңгені іліп алуға ұмытпа, бро. Дайынсыңдар ма? Әдеттегідей, достар, көп мылжып кеттім енді, онсыз болмайды дейді. Бұл влог, достар, бұл летсплей емес, стрим емес, сондықтан мында мылжу керек. Бастайық, кеттік. Ал мен болсам бекпін, бастаймын мен рэпті, шапалақта балақай, Кьюбро келді. Так, достар, білесіздер, YouTube-та егер 100 000 подписчикке толсаңыздар, сіздерге күміс кнопка береді. Барлықтары аңсап жүрген шығар деп ойлаймын. Мен де негізі 100 000 подписчикке дейін толмай жүргенде, ой, ол күміс кнопка қалай алсам екен деп аңсап жүрдім. Бірақ та ол кейін келгелі менде уже бір ай өтті, шаң боп, осылай. Менің терезенің алдында, подоконникта осылай шам болып жатыр, достар. Әрине, өте қуаныштымын қазір сіздердің алдарыңызда аршып, бірге көріп, артымызға қабырғаға іліп қоямыз, достар. Кім әлі 100 000 подписчикке толған жоқ, осындай күміс кнопканы алуға жасын, біздің бауырларымыз, жас ютуберлерімізге осындай кнопка алуға тілектеспін. Әдейліп 100 000 подписчикке, даже мен бұдан бұрын осындай футболканы көріп, ол маған ұнап қалып, мен сатып алған болатын, достар. Енді кнопканы ашып сіздерге көрсететін боламыз. Осындай қорап та келеді, қара қорап, үш наклейкасы бар. Бұл бізге FedEx почталық қызмет арқылы келді, біздің бір айдың ішінде келді. Осындай қара неде скотчпен ғана жабыстырып қойыпты, оны біз аршып сіздерге көрсетеміз. Мен тура бұл... Тура скрипка сияқты ұстап отырдым, да? Опс! Опа! Екі скотчпен ғана тұрған сияқты ма? Жоқ, мына жақты да клейт етіп қойыпты. Білесіздер, 100 000 подписчикке осындай күміс кнопка береді. 1 миллион подписчик толғанда сіздерге алтын кнопка береді, достар. Енді біздің Қазақстанда әрине алтын кнопка егерлері өте аз, көп емес. Енді ала қалса пазл сияқты біздің ютуберлеріміз жетпесе, бірінші алғашқы болып қазақ тілді ютуберлерді айтамын. Міне, достар, бірге ашамыз, бірге көреміз. Құдай-ай, құдай-ай. Міне, достар, керемет. Міне, осындай қорап, ішінде бірдеме шашылып жатыр ма? Давайте, мен сіздерге оқып айтайын, ішінде не бар екенін. Так, біріншіден, поздравляем с новым достижением, дейді. Міне, мынандай
мынандай қағаз келді. Көріп тұр ма, фокус бар ма? Епте. Фокус қайда епсі? Поздравляем с новым достижением. Мы рады вручить эту награду в знак признания ваших успехов и хотим, чтобы этот момент стал для вас особенным. Вашу награду проверил и со всей осторожностью упаковал Рик. Рик, рахмет. Thank you, brother. Thank you very much, Рик. Если награда была бы повреждена при перевозке или у вас есть какие-либо вопросы, пожалуйста, свяжитесь с нами, дит. Ух, керемет. То есть, сізге жіберген кнопкаңыз егер жолда бөлініп, немесе дұрыс жазылмаған, немесе басқа бір косяктар болса, онда оларға жазып, жіберуге болады екен, достар. Өте керемет. Не деген жауапкершілік. Содан кейін мынандай сертификат па, сертификат сияқты, бірақ та жоқ, поздравительная открытка ретінде YouTube-тан, YouTube-тың өзінен, достар, осылай келді. Достар, қараңдар. Поздравляем, вы набрали 100 тысяч подписчиков. Это серьезный результат, ведь чтобы привлечь на такое количество зрителей, нужно долго и усердно работать. Чтобы иметь ваши успехи, чтобы отметить ваши успехи, мы хотим вручить вам небольшой памятный подарок, здесь серебряную награду. Теперь ваша задача удержать аудиторию и заинтересовать новых зрителей. Уверены, вы не остановитесь на достигнутом следующий знаковый рубеж. Миллион подписчиков гораздо ближе, чем кажется. Желаем творческих успехов. С уважением, Сьюзен Воджицкий, генеральный директор YouTube. Вау, өзінің қолын жазып кетті. Сьюзен, рахмет саған. Қазақша түсінетін болсам, енді өзін аударып ал. Содан кейін, достар, қараңыздар, мынандай керемет пуфик. Енді, мені, достар, терлеп, тепшіп, көт жүртіп, осындай нәтижеге келіп, осындай күміс кнопканы алдық. Ашып көрістейік. Ух ты, қараңыздар, содан кнопканың астында мынандай жаман иісті кетіретін нәрсе сияқты. Аяқ киімдердің ішінде болды, шуаш иіс сінбесін деп. Тура сондай салып жіберді. Эх, Рик, Рик, красавчик, Рик. Мынандай салфан. Ол бәрі әрине қалжын. О, найс. Моя прелесть, ма. Жақынырақ көрістейік. Достар. Міне мынандай керемет кнопка. Мынау өзі, мынау темір. Мынау күміс деп айта алмаймын, достар, бұнда 1% күмісті жоқ. Егер сіздерге айтып атса, басқа ютуберлар, ой, онда күміс бар деп, жоқ, ол бәрі өтірік, ол қалжын. Бұл хайп, ол хайп, достар, Google ондай ашық ауыз емес. Сіздерге осылай мынандай дәу күмісті сіздерге жіберетінде, бұнда бұл сплав, я металлический сплав, бірақ та 0.00001% да күмісі жоқ, достар. Тіптен күміс жоқ. Не жазылып тұрған көрейік. Presented to Q-Bro. Біздің арнамыз. Q-Bro, яу, біз. For passing 100,000 subscribers. Және де YouTube-тың логотипімен несі тұр. Артында не бар, достар? Артында осында үлетін бархатный материалдан жасалған картиналарда, постердің арттарында болады осындай обшивка дейді ғой, және де шегеге немесе ілгіштерге үлетін осындай выемкалар, тесіктері бар. Тесігі бар. Сіздермен бірге осы кнопканы біздің қабырғамызға үлеміз. Бірақ та одан бұрын сіздер осы кнопка, достар, тек қана сіздердің арқаларыңызда алып отырғанымызды ұмытпаңыздар, достар. Ал үлейік, кеттік. Әзірше осылай қоя тұрамыз, содан кейін освещениені өзгертіп, басқаша қоятын боламыз. Енді, достар, Q-Bro арнасы және Бек туралы барлық шындықты барлық YouTube-ға жайып салайық. Дайынсыңдар ма? Кімге ашы шындық ұнамайды? Кішкентай балаларды және екі қабат әйелдерді экраннан алып кетуді сұраймын. Өйткені қазір Q-Bro арнасы туралы барлық шындық жайылатын болады. Бастайық. Біздің арнамыз туралы сондай топ құпиялардың бірі, ол біздің арнада көпшілік подписчиктер білмейді екен, екі адам бар. Екі администратор, достар, бұл арнаны бір адам жүргізбейді, екі адам жүргізеді. Мен және менің егізім тура менен аумайды. Біреуіз, менде сақал бар, онда сақал жоқ, достар. Сондықтан сіздер постоянно біресе сақал бар, сақал жоқты көресіздер. Біз екеміз, біз егізбіз, Бек және Блэк. Я херел просто. Ойнау айтам. Бізде екі адам бар. Менің атым Бек және досының аты Блэк. Ал біз болсақ Q-Bro, досының аты Блэк. Мы продаем цвет мед деп қолып кетсек. Екеуміз осы арнаны 2016 жылы
ашқан болатынмыз. Бірге аштық, бірге видео түсірдік. Содан кейін Блэктің қазір кішкене уақыты тимей кетті. Жұмыс бабымен кетіп қалды көбінесе. Бірақ та Блэк біздің Q-Bro Life арнасында сондай керемет ойындарға көбінесе PlayStation 4-ке эксклюзивтерді стрим ретінде түсіреді. Стрим жасайды, достар. Сондықтан кім көргісі келеді осы видеоның астында сілтемесі болады біздің Q-Bro Life арнасына. Бүгінгі күнге дейін тіркелген жоқ, тіркеліп видеоларды көрсеңіздер болады. Мен де кейде оларына да стрим жасаймын. Free Fire-дан конкурстың мысал Free Fire-дан конкурстың нәтижелері сол видеода шығып жүреді. Сондықтан кіреміз, тіркелеміз, стримдарымызды көреміз, достар. Достар, екінші құпия, достар. Мен айтқан болатын, 100 000 подписчикке келгенде мен өз шының атымды айтамын, достар. Ол кез келді. Бүгін дәл қазір сіздер 3 жыл бойы қателесіп мені Бек Асыл, Бек Султан, Бек Кисыл, немесе Бендер деп, Блэк деп, қарапайым бро, қарапайым бала деп айтып жүрдіңдер. Бүгін, достар, сол кез келді. Менің шын атым экранда көресіңдер. 1 2 3. Кім көріп үлгерді? Үлгермеген адамға енді қайталап көрсетпеймін және айтпаймын, дейді. Ойнап айтам, достар, менің атым шын атым Берден, иә. Менің шын атым Берден. Я білем, бұл ат өте сирек кездеседі. Өзім де білем, өмірімде 1-2 адам, 2-3 адамды ғана кездестірген шығармын Берден деген атпен. Берденов деген фамилияларды білем. Я шыны керек ол аттың мағынасын қазірге дейін толық түсінмедім, дейді ғой. Менің білуімше уақытында біздің әулетте сондай Берден деген бір бай, сондай әулетті және де танымал, және де сондай жақсы адам болған. Сондықтан қазақта сондай ырым бар, жақсы адамның атымен қою деген. Сондықтан атам осылай менің атымды Берден деп қойған, достар. Көпшіліктерің қазір в шоке болып отырған шығарсыздар. Иә, Берден, достар, Берден. Сондықтан ғой мен сіздерге айтып жүрмін, достар, менің шын атымды ешқашан да таппайсыздар. Сондықтан менің атым Бек Асыл да емес, Бек те емес, менің атым Берден. Кербілеуірде Берден дейді, Берден, орыстар Берден дейді, қазақтар енді Берден дейді. Ең үлкен қопия дейді ғой бұл видеоның. Бірақ та сіздер міндетті емессіздер мені Берден деп айтуға. Бұрынғыдай Бек деп айтсаңыздар, қысқартып Бек деп айтып жүре беріңіздер. Неге? Өйткені мен жасымнан менің атымды Бека деп айтатын. Бек, Бека деп айтқаннан кейін Бек, енді Бек десеңіздер, мысалы көшеде Бек десеңіздер, мен сіздерге қараймын, дейді ғой. Ал енді неге Бек Исл? Мысалы, Бек Исл деген менде аккаунттарым көп, иә. Менде почтам бар Бек Исл, ойындарда Бек Исл деген аккаунт бар, Overwatch-та Бек Исл деп. Немесе ВК-дан білесіздер, Бек Исл, Q-Bro деп Бек Исл. Неге Бек Исл? Өйткені менің екінші атым, яғни сүннет атым, достар. Мұсылмандарда ислам діні бойынша мұсылманда сүннет ат болу керек. Ол сүннет ат міндетті түрде Алланың, мысалы, 99 атымен ұйқасты, немесе сол атпен байланысты ат болу керек. Мысалы Рахман, да? Мысалы Алланың аты да Рахман. Мысалы Абдурахман дейді, да? Сондай ат қою керек дейді. Және де өзім мұсылман болғаннан кейін осылай сүннет ат алған болатынмын уақытында. Ислам деп мені бір үлкен сондай ислам дініндегі сондай ғаламат, бір фарух деген сондай мұсылман, сондай әуле деп те айта алмаймын, енді сондай молда дейді ғой. Молда, хажы, өте керемет сондай діндар адам менің атымды солай ислам деп қойған, достар. Арабша жазып солай сенің сүннет атың ислам болсын деп қалдырған болатын. Сондықтан, достар, бірінші атым Бердин, яғни қысқа түрі Бек болса, екінші атым ислам. Исламның қысқа түрі Исл дейді ғой. Сондықтан Бек Исл деген сондай прозвище шыққан болатын. Сондықтан Бек Исл, достар. Жасым менің 32-де, иә, достар, мен уже қартайған сақал бар шалмын, дейді ғой. Өзімнің отбасым туралы айтып кетсем, иә, достар, менің басым бос емес, менің жұбайым, яғни жан жарым бар, әйелім бар. Отбасы құрғанымызға уже так 6 жылдай болып қалды, достар, иә, 6 жыл болды. Оның фотосын дәл қазір экранда көріп тұрсыздар.
Я, достар, мені менің әйелім, аты әйгерім, әйелім маған осында екі баланы сыйлық ретінде дүниеге әкелді дейді ғой. Екі бала, үлкен балам, қыз бала, кіші балам, ұл бала, қыз баламның аты Ханиса, жасы 5-те. Қазір экранда көріп тұрсыздар, білмеймін, енді әйелімнен аумайды деп ойлаймын, көбісі айтады әйеліне ұқсайды дейді, бірақ та маған да ұқсайды деп ойлаймын, сондай сүйкімді менің жүрегім дейді ғой, папасының қызы. Ал енді кіші балам, ол бала, ол аты Алимхан, жасы қазір 3-тен асты. Ол папасының баласы емес, ол атасы мен апасының баласы. Алла қаласа, біздің менің жолымды қуып, осы арнаны сол ұлыма уақытында тапсырармын дейді ғой. Осылай, достар, басқа қандай құпия, басқа мен туралы қандай сұрақтарды жиі қойылады. Өзім Қарағанды қаласынанмын, Қарағанды қаласында тұрамын, Теміртау қаласында тудым. Жұмысым, қандай жұмысым? Я, достар, кейбірлер сұрайды, сен осы YouTube-та ғана жұмыс жасайсың ба деп? Жоқ, әрине, YouTube біріншіден бізге хобби ретінде, басында хобби ретінде болды. Содан кейін уже табыс бере бастағаннан кейін, әрине, ол біздің енді хоббидан кішкене уже табыс көзіне айналып кетті. Енді 30 мың, 50 мың подписчиктен жоғары ютуберлердің барлығының көзқарасы сол кезде кішкене өзгереді. Олар уже хайпты темаларды іздейді, рекламодательдарды іздейді. Өткені ол, достар, біріншіден көңіл көтеру жер ғана емес, жақсы табыс көрсетеді. Сондықтан основной, негізгі табыс көзім ол менің жұмысым, әрине, бастапқы жұмысым. Менің жұмысым сотқа байланысты, сот жүйесіне байланысты. Мен заңгермін, бірінші образованием дейді ғой, бірінші образованием менің техникалық образованием, мен технармын, достар. Бірінші образованием, екінші жоғарғы оқу орным ол заңгерлік, заңгер болдым. Дәл қазір мен заңгер болып жасаймын, сол сот жүйесіне байланысты жұмыс атқарамын, достар. Негізі, достар, YouTube-та мен басқа адаммын, өмірде тіптен басқа адаммын. YouTube-та мысалы сіздер кішкентай балалар көргеннен кейін сіздерге сондай балалықпен қарайсын, балалықпен видео шығарасын, қызықты болсын деп, балаларға түсінікті болсын деп сондай видео шығарамыз, достар. Өмірде мысалы біз ондаймыз, әрине 32-ге келгеннен кейін өмірде біз тіптен басқашамыз. Сондықтан егер сіздер бізді өмірде кездестірсеңіздер, онда бізді мүмкін танымай да қаларсыздар, өткені өмірде біз тіптен басқамыз, достар. Басқа не айтуға болады, достар? Q-Style, кейбірлер Q-Style туралы сұрақтар көп қойып жатады. Q-Style, Q-Style құрды, шашылды, жабылды дейді ғой. Әрине, Q-Style өте керемет шақ болды. AliKZ, Nur Channel, және Super Kigach, Super Rango, Руслан сияқты керемет сондай ютуберлармен бірге жұмыс жасадық. Өте керемет шақ болды, достар. Жақсы жетістіктерге жеттік. Кейбіреулер ойлайды, біздің арна Алекпен жау деп. Жоқ, достар, Алекке біз тек қана рахметімізді білдіреміз, рахметімізді айтамыз. Осылай бірінші біздің Q-Style-дан шығып кетсе де, шыны керек, мен өзім оны ешқалай кінәламаймын, достар. Әр адамның жолы бір бөлек дейді ғой. Тек қана рахметімді мен алғысымды айтамын. Өткені, әрине, оның да демеу болды біздің арнамыздың осылай дамып, осылай 100 мың подписчикке, осылай біріншіден Алланың арқасында, екіншіден ата-анамыздың арқасында, үшіншіден осылай сіздердің арқаларыңызда, төртіншіден Free Fire-дің арқасында, ал осылай бесіншіден осылай Q-Style және Алектің арқасында, достар. Оны мен, достар, растаймын, әрине. Осылай өкінішке орай Q-Style-дан кеттік, достар. Q-Style-ды енді ұмытыңыздар. Жақсы-жақсы тректер жазылды, жақсы өлеңдер шығарылды, жақсы сөздер айтылды, видеолар түсірілді. Онымен қатар даже біз осындай қабырға постер жасаған болатыстар, кімнің есінде. Қазір сол постерді енді осылай видеода символичный дейді ғой, символичный видеода енді Q-Style енді оралмайды, достар. Өкінішке орай Q-Style оралмайды. Білем, сіздер Q-Style жігіттерін, барлық топты жақсы көрдіңіздер. Өкінішке орай енді Q-Style жоқ, барлығымыз бөлек шықтық. Барлық жігіттерге тек қана сәттілік, барлықтарына рахмет. Осы нотамен, осы сөздермен, достар, біз Q-Style-мен, қалай бізге жаман болса да, Q-Style-мен, достар, Q-Style-ға осымен нүкте қоямыз, және де қоштасамыз.
Достар, жалғастырайық. Енді қызықты сондай жақсы жаңалықпен бітіреміз видеоны. Ол қандай жаңалық, достар? Осылай 100 мың, 150 мың, 160 мыңға да жеттік. Ол барлықтар қайталап айтам, тек қана сіздердің арқаларыңызда. Сондықтан, достар, сіздерге 5000 теңге сыйлағым келіп отыр. Ол сыйлықты алу үшін сіздер осы видеоның астындағы менің Инстаграм парақшамның сілтемесіне кіріп, білмеймін, әпкелерінің, сіздерде Инстаграм болмаса, әпкелерінің, апаларының, мамаларының, немесе, білмеймін, ағаларының Инстаграмы арқылы тіркеліңіздер. Тіркелгеннен кейін конкурстық пост деген болады, 5000 теңге деп жазылып тұрады. Сол посттың астына мен тіркелдім деп комментарий жазып кетіңіздер. Содан кейін сол тіркелген мен сол комментариялардың арасында біздің подписчиктеріміздің арасында 7 қыркүйек күні алғашқы 3 жеңімпаздарды таңдаймыз. Бірінші орын алған жеңімпазға 3000 теңге береміз. Я, достар, кивилеріне 3000 теңге беретін боламыз. Екінші орын алған адамға 1000 теңге, және де үшінші орын алған адамға 1000 теңге кивилеріне лақтыратын боламыз, достар. Бұл сондай кішкентай болсын, сіздерге сондай сыйлық болады, достар. Ол сомаға сіздер, білмеймін, дана жасайсыздар ма, өз қажеттеріне жұмсайсыздар ма, единица лақтырасыздар ма, енді өздерің білесіңдер, достар. Сондықтан осы видеоның астындағы сілтеме арқылы кіріп, менің Инстаграмыма тіркеліп, конкурстық пост деген фотоның астына мен тіркелдім деп жазып кетіңіздер. Содан кейін ала қалса 7-ші 42 күні сол 5000 теңгені іліп алып кетуге мүмкіндіктерім бар, достар. Достар, видео қызықты болды деп ойлаймын. Барлықтарына әрине шын жүректен рахмет. Енді біздің арнада өте қызықты сондай видеолар, влогтар, басқа да ойындар болады. Free Fire-ды ғана түсірмейміз, достар. Өйткені енді 100 мыңға жеткеннен кейін енді өсу керек, достар. Мен әрине Free Fire-ды да ойнаймыз. Free Fire біздің жүрегімізде дейді ғой. Бірақ та басқа ойындардан және басқа видеолар шығатын болады, достар. Осымен, достар, видеоны аяқтаймыз. Кім соңына дейін видеоны көрді, барлықтарына рахмет, лайктарынды басамыз, арнамызға қолдау білдіреміз, кім арнаға әлі тіркелген жоқ, тіркелеміз, қоңырау шау белгісін басамыз, ВК тобымызға тіркелеміз, ВК-ға дружба лақтырыңыздар, ВК-да қызық-қызық посттар шығады, және де Инстаграмға тіркелуге ұмытпаңыздар. Ал мен сіздермен қоштасамын, сіздермен болған мен Бек, яғни Берден. Кюбро арнасында келесі кездескенше. Пока! Hey bro, бүгін 100 000 адам қолдар көтереді. Hey bro, 100 000 адам бір болып бүгін биледі. Hey bro, барлықтары лайктарды бүгін басады. Hey bro, жүрегіңді тірегіміз лапылдатады.